Армысыздар көрермен, бірінші қарағанда телеарнасында жаналықтар, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Женіс мерекесі қарсаңында аймақ басшысы Ұлы Отан соғысының ардагерлерін құттықтап, бағалы сыйлықтар табыс етті. Шахарымызда «Мен патриотпын» акциясы аясында көптеген іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Бүгін оңтүстік шығыс ауданында жастар патриоттық ән шырқап флешмоб өткізді. Қарағандыда бірінші рет аутизм балаларға тегін бассейн үйірмесі ашылды. Жобаға жетекшілік етіп отырған батыл жүрек қоры. Бесінші маусымда елімізде конституцияға өзгеріс енгізу бойынша республикалық референдум өтеді. Тиісті жарлыққа мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қол қойды. Бұл туралы ол өзінің бейне үндеуінде хабарлады. Президенттің биылғы жолдауында айтылған бастамаларды негізгісі саяси жүйені түбірмен өзгерді. Мемлекеттік басқару ісіне атсалысу үшін азаматтарға кейін мүмкіндіктер беру. Демократияландыру үдерісін тиімді жүргізу үшін алдымен ата заңға өзгерістер енгізу қажет. Қасым Жомарт Тоқаев бұл халықтың көптен жылғы талап тілегінен туындап отырғанын жеткізді. Конституциялық реформа барлық мемлекеттік модельді кешенді түрде өзгертуге бағытталған. Түзетулер суперпрезиденттік басқару үлгісінен ықпалды парламент және есеп беретін үкіметі бар. Президенттік республикаға түбегейлі көшуді көздейді. Осы ретте мемлекет басшысының тапсырысымен құрамына белгілі заңгерлер, тәжірибелі саясаттанушылар мен сарапшылар енген арнай жұмыс тобы құрылып, конституциялық өзгерістердің жобасы әзірленді. Орталық, аумақтық және учаскелік сондай-ақ жауапты атқарушы органдарға республикалық референдумды ұйымдастыру мен өткізу жөнінде қажетті шаралар қабылдау жүктелді. Әрбір азамат дауыс беріп, тарихи бетбұрысты жасауға өз үлесін қосалады. Ел президенті қазақстандықтарды елдің ертені ұрпақтың келешегі үшін референдумға қатысуға шақырады. Өңірде жаңа жылыту маусымына дайындық басталды. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбектің төрағалығымен өткен облыс әкімдігінің отырысында жылыту маусымының қорытындысымен алдағы жоспарлар талқыланды. Қарағанды өңірінің 8 стансасында қазандықтар, турбиналар мен қосалқы жабдықтарды жөндеуге кірісті. Жаңа жылыту маусымына дайындық кезінде өткен қыста проблемалар туындаған нысандарға ерекше назар аударылады. Солардың бірі Қарағандыдағы 2-ші білім инновация лицей-интернаты. Оқу орнында жылу мәселесі газдандыру есебінен шешілетін болады. Сондай-ақ маусым айында лицейге күрделі жөндеу басталады. На 8 станциях будут проведены капитальный ремонт. Облыстың 8 станциясында кестеге сәйкес 17 қазандық пен 9 турбинаны күрделі жөндеу, 2 қазандықты кеңейтілген ағымдағы жөндеу және 30 қазандық пен 22 турбинаны ағымдағы жөндеу жоспарланған. 2021 жылдан бастап Жезқазған жылу электроорталығында 1 қазандық пен Тапар ГРЭС-інде турбина ауыстырылуда. Сондай-ақ кестеден ауытқымай Теміртау қаласында 2-ші жылу электр орталығында 7-ші қазандықтың құрылысы жүргізілуде. Станцияға жабдықтардың 95% жеткізілді. Жаңа қазандықтың іске қосылуы қаланың ыстық сумен жабдықталуын жақсартуға және атмосфераның ластануын айтарлықтай азайтуға мүмкіндік береді. Қазандықты тапсыру мерзімі 2023 жылғы қыркүйекке көзделіп отыр. Мұнымен қоса Қарағандыда жылу оқшаулағыш желілер бойынша жұмыс жалғасады. Жоба үлкен, бірнеше жылға есептелген. Сонымен қатар облыс әкімі ведомстволар басшыларына және қалалар мен аудандардың әкімдеріне бірқатар тапсырмалар берді. Жалпы өткен жылу кезеңі айтарлықтай бұзылусыз тұрақты өтті. Бұған көбінесе жылы қыс ықпал етті. Ұзақ аяз болған жоқ, ауа райы қолайлы болды. Дегенмен бірқатар кемшіліктер анықталды. Оларды алдағы маусымға дайындық барысында ескерту қажет. Өңірде одан әрі газдандыру бойынша жоспарлар туралы да айтылды. Бүгінгі таңда Қарағанды, Теміртау және Жезқазғанның 2705 жеке тұрғын үйіне газ тарату желілері тартылды. 2023 жылдың басында бұл қалаларда үш іске қосу кешенінің құрылысы аяқталуы тиіс. Қарағанды
Жинес күні аға ұрпақтың олы ерлігін мәңгілікке есте сақтауға арналған ен қастерлі де мәртебелі мереке. Бұл аға буын өкілдерінің жан қияр ерлігі мен еселі енбегінің жемісі. Бүгінде аймағымызда сол күндері сұрапылда от кешкен 24 ардагер қалған. Олы мереке қарсанына орай облыс әкімі Жинес Қасымбек соғыс және тыл ардагерлерін қаламыздағы белді мейрамханада салтанатты түрде қабылдады. Есік алдында арнайы жасауылдар ойылып, үрмелі аспаптар оркестрі жеңіс әндерінің музыкасын ойнап қонақтарды қарсы алды. Бұл күні барлық ардагерлерге сый құрмет көрсетіліп, ақшалай және бағалы сыйлықтар табысталды. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек мереке қарсанына орай қарияларға жылы тілегін білдірді. Батырларымыздың бейбіт күн үшін жасаған өлшімсіз ерліктері мәңгі ұмытылмайды. Бұл атаулы күн бүкіл соғысқа қатысушылар әдетті еңбеккерлердің қажымас қайраты мен қайсар рухының жемісі. Жыл өткен сайын соғыс ардагерлердің қатары сиреп барады. Бұл біздің жүрегімізді шымырлатса да аға буынның маңдай терімен келген бейбіт таңы бүгінгі күні ұрпақтардың жігерлендіреді, қиындықтарды жеңіп алға ұмытуына көмек береді. Құрметті ардагерлер, осы мереке қарсаңында сіздерге және жақындарыңызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, бақыт және амандық тілеймін. Шаңырақтарымыз әрдайым татулық пен келісімнің мекені болсын, мереке құтты болсын. Жеңіс күніне орай оларға бюджеттен миллион теңгеден төленді. Бір жолғы материалдық көмек, сонымен қатар тыл еңбеккерлеріне, қоршаудағы Ленинград тұрғындарына, концлагер тұтқындарына, еркін жалданушыларға соғыс кезінде қаза тапқандардың жесірлері мен әйелдеріне арналған. Жалпы ақшалай көмекке кәсіпкерлер мен ірі кәсіпорындық компанияларда қолдау білдірді. Бүгінгі салтанатты шарада өткен күндердің естелігі ретінде көрмеде ұйымдастырылған. Мерекелік шара аяқталғаннан кейін Жеңіс Қасымбек екі ардагердің үйіне арнайы барып құттықтап қайтты. Мария Шинкевич майданға 19 жасында аттанған. Атқыштар дивизиясында мерген болды. Чехословакияда соғысып, Жеңісті Прагада қарсы алған. Ал Сұңғат Саттығұлов Сталинград түбінде шайқасқан, Минскті азат еткен. 293-ші атқыштар дивизиясының миномет есебінің командирі болды. Екі рет ауыр жарақат алған, бірақ ауруханадан кейін майданға қайта оралған. Бүгінгі таңда облыс бойынша барлығы 24 соғыс ардагері бар. Олар тегін дәрі-дәрмектермен және стационарлық емдоммен қамтамасыз етілген және барлық коммуналдық төлемдерден босатылған. Одан бөлек ардагерлер қалашылық және қаларалық қатынас көліктерінде тегін жүруге құқылы. Жалпы екінші дүниежүзілік соғысқа арқа жерінен барлығы 45 мың адам аттанып, оның 18 мыңы майдан даласында шейіт болған. Ал елге аман-есен оралғандардың жыл сайын қатары азайып барады. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік наградаларымен наградтау туралы қаулы шығарды. Соған сәйкес елімізде Ұлы Отан соғысында ерлікпен қаза тапқан үш майдангерге халық қаһарманы атағы берілді. Айшырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 7 сәуірде бастау алған «Мен патриотпын» акциясы 9 мамырға дейін жалғасады. Бүгін шағарымызда Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне 30 жыл, Ұлы Отан соғысындағы жеңіске 77 жыл және отан қорғаушылар күніне арналған флешмоб өтті. Қорғаныс бұқаралық әскери патриоттық айлық аясында жастардың және еріктілердің қатысуымен шара өтті. Оның барысында әскери қызметте оқитын жастар мен студенттер ән шырқап туымызды көкке көтерді. Айлық аясында жастардың арасында патриоттық тәрбиені беру, жастарға, жастар арасында отанға деген сүйіспеншілікті арттыру мақсатында айлық өткізіліп жатыр. Ол айлық аясында біздің ардагерлеріміздің Тәжік ауған соғысының ардагерлерінің қатысуымен ерлік сабақтары, Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің қатысуымен түрлі кездесулер, әртүрлі патриоттық тәрбиеге бағытталған түрлі шаралар өтуде. Бүгінгі енді осы жерде өтіп жатқан біздің патриоттық іс-шарамыз және де сонымен қатар қазір 65-05 әскери бөлімінде де осындай салтанатты шара өтіп жатыр.
Бұл шара жыл сайын ұйымдастырылады. Негізгі мақсат ел ұландарын отан сүйгіштікке, патриоттыққа тәрбиелеу болып табылады. Шараға біз Қазақстан Республикасының министрі Қарағанды академиясынан келіп отырған екінші курс курсанттары және осы іс-шараға қатысқан курсанттарға рахмет. Және осы келе жатқан Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің 30 жылдығымен құттықтаймын. Және келе жеткен жеңіс күнімен және отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біздің қызмет етудегі курсант толғасын президентіміз айтқандай жастардың қолында барлығы біздің қолымызда. Мен толғандыратын нәрсе еліміздің болашағы, осы яғни еліміздің болашағы біздің қолымызда. Яғни соны дұрыс атқаруға ниеттіміз. Акция соңына қарай еріктілер мен ішкі саясат бөлімі қала тұрғындары мен балаларға жалау таратып, тәтті сыйлықтармен қуантты. Құтты болсын! Дидар Қалқатайқызы, Нариман Доголев, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 52859 әскери бөлімнің құрылғанына 55 жыл. Бұл еліміз бойынша азаматты қорғаныс үшін жасақталған ірі полктардың бірі. Осыған орай бүгін Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында салтанатты шара өтті. Әскери бөлім өз тарихында Чернобыль апаты кезінде Жамбыл облысының Луговая елді мекендегі зілзала, Алматы облысының Қызылағаш ауылында су тасқыны және еліміздің өзге де өңірлерінде болған басқа да төтенше жағдайларда азаматты қорғаныс үздігі ретінде көзге түскен. Жалпы әр уақытта да өңірлердегі су тасқынын алдын алу құтқару жұмыстарының бел ортасында жүреді. Қазақстан тәуелсіздік алуымен 1992 жылдан мамыр айынан бастап Қазақстан Республикасы қарулы күштер құрылуына байланысты әскери бөлім Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігіне берілді, кейін министрлікке бағынды. Әскери бөлімнің жеке құрамы табиғи апаттардың, өрттердің және авариялардың зардаптарын жою қамтамасыз ету лайықты үлес қосуда. Әскери бөлім жеке құрамы өздерінің қиын қызметін лайықты атқарып жатқанына, мұқтаж азаматтарға дер кезінде көмекке келетініне сенімдімін. Кез келген сәтті жанымызда аямай, жеделдік жоғары, қырағылық пен батылдық таныта отырып, азаматтар мен қоғамы табиғи апаттарын қорғауға дайынбыз. Сондай-ақ салтанатты шара барысында әскери бөлімнің ардагерлері, қазіргі үздік қызметшілер және сарбаздар марапатталды. Солардың бірі уақытынан бұрын майор шенін алған Ғинат Жангудин. Әскери қызметші 7 жылдан бері 52859 әскери бөлімде абыроймен қызметін атқарып келеді. Бүгін міне біздің әскери бөлім құрылған күніне орай министрдің марапаттауымен кезектен тыс әскери шен, майор шенін алдым. Өте қуаныштымын. Ең бастысы тек қана осы бүгін әскери бөлімімізге бізге тек табыс, жақсылық тек қана алдан көріне берсін деп тілеймін. Біздің әскери бөлімнің негізгі жалпы міндеті ол техногенді апаттардың алдын алу және жою болып табылады. Ол әскери бөлім біздің Қазақстан Республикасының бүкіл аумақтарында, аудандарында, қалаларының төтенше жағдайлардың салдарын жоюға өте қарқынды қатысқан. Жарты ғасырдан астам мерейтойға орай әскери бөлімнің техникасы мен құрал жабдығы жас кадетшілер мен жұртшылық назарына ұсынылды. Сондай-ақ 52859 әскери бөлімнің тарихы бейнеленген деректі фильм көрсетілді. Салтанатты шараның соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Су сауықтырады. Қаламызда облыс әкімдігінің қолдауымен аутизммен ауыратын балаларды бассейнге үйрету жобасы бастау алған болатын. Ашылғанына не бәрі бір ай болса да, батыл жүрек қорының бұл бастамасы жақсы көрсеткіш көрсетті. Қазіргі уақытта пилоттық жобаға 80 ерекше бала қатысып отыр. Қаламызда алғаш рет аутизммен ауыратын балаларға көмек көрсетіледі. Қарағанды облысы бойынша ерекше балаларға арналған жүзу секциясы ашылды. Сәуір айында жоба күшіне еніп, қазіргі уақытта 80 бала жаттықтырушымен тегін бассейн үйірмесіне қатысып жүр. Жоба басшысының айтуынша, қазір резервке тағы да балалар алынып жатқан көрінеді. Қарағанды қаласы бойынша бұл проект 80 баланы қамтып отыр. 56 бала осы Қарағанды қаласында, Теміртауда 16 бала, 8 бала Саран қаласында. Яғни егер
мен ойлайм, енді болашақта дамытуға болады. Дополнительно бұл тренерларға да бұл қызық деп ойлайм. Бізге өзі саны берді да, 80 баланы қамыту. Бірақ біз өзіміз анандай резервке алып қоямыз. Әртүрлі жағдай болады. Қазіргі таңда міне бір бала келді. Суға түскеннен кейін ол хлорка әртүрлі жағдай болады енді. Аллергиясы тауы мүмкін. Қаншалықты допуск берсе де дәрігер, ол оның алдында сумен жүзіп көрген жоқ қой. Сол су арқылы бұл хлордың көбі болған, енді шырыны очищение жасайды, суға бейімделі болмаса, олар өздері біз ары қарай жалғастырмаймыз десе, біз резервте тұрған келесі баланы аламыз. Егер тренерлер, балалар бейімделіп жақсы болып жатса, бір-бір баладан қосуға болады деп ойлаймын. Айта кететін жағдай, осы іспетте жоба өзге елдерде бастау алып, сынақ түрінде жүргізілген. Оның барысында судың науқас балаларға пайдасы мен тигізетін әсері оң нәтиже көрсетті. Сондай-ақ аутизм балалардың жаттықтырушылары арнайы Ресейде білім алған. Су, яғни аутизм балаларға өте жақсы көмектеседі. Судағы баланың өзінің болған, енді қалайтып болады, өз-өзін еркін сезінуіне үлес қосады. И ортаға бейімделуіне. Судағы өзін еркін ұстауына, ол судан шыққаннан кейін тек қана суда емес, судың алдында да жаттығулар жасайды. Балалар дайындалып қалай суда өзін-өзін ұстауға бейімдеулі жаттығулар жасалады. Бұл да оның денсаулығына үлкен үлес қосады. Басқа мемлекеттерде дамыған, бізден Ресей мемлекетінде бар. Бейімделу жүзу. Ресей мемлекетіндегі университет арқылы оқытамыз. Яғни осында ерекше балалармен, аутизм диагнозы бар балалармен қалай жүзу кезінде қалай жұмыс жасауға оқыту мерзімі уже басталды. Қазіргі таңда оқысылар оқып атыр. Бір ай болды, бір айдың ішінде уже көріп жатыр. Қаншалықты балалардың бейімделуі басталып атқанына ата-аналардан да жақсы пікір естіп жатырмыз. Бұл бастамамыз алда тағы да дами береді деген үміттеміз. Баласы аутизммен ауыратын ана Қарлыға Жұмаділова бұндай көмектің көрсетіліп отырғанына риза. Оның айтуынша осыған дейін осындай жағдайға тап болған ата-аналарға бірде-бір тегін көмек көрсетілмеген екен. У нас в городе есть фонд. Батыл жүрекке келіп, менің ұлым таэквондаға қатысып, біраз жетістіктерге жетті. Барша ұйымдастырушылар мен көмек қолын созғандарға алғыс айтамын. Бассейнге келіп жүргенімізге 3 апта болды. Соның арқасында ұлым қоғаммен тығыз байланыс орнатып үйренді. Судың көмегі зор. Балам жаттықтырушыларды тыңдап, үйреніп кетті. Бұл жоба әрі қарай да жалғасу керек деп ойлаймын. Жобаға барлығы 43 миллион теңге қаражат бөлінді. Жоба жетекшілері бассейн аутизммен ауыратын балаларға пайдасын тигізсе, одан әрі жалғастыруды жоспарлап отыр. Дидар Қалқатайқызы, Нариман Догелев, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Пиццаны әскери аспаз жақсы жасайма, әлде студент пе? Қарағанды тамақтану және сервис колледжінде ерекше байқа өтті. 44-803 әскери бөлімнің қызметкелері білім ордасының тәрбиеленушілерімен жарысты. Аталған шара Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 30 жылдығына арналған. Аспаздық сайысқа әскери қызметкерлермен қатар екі қалалық колледждің студенттері қатысты. Аспазшылар байқауда екі тур бойынша өзара кім мықтыны анықтады. Әр тапсырманы орындауға 1 сағаттан 2 сағатқа дейін уақыт берілді. Еске сала кетейік, аталмыш шара Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 30 жылдығына арналған. Сегодня в нашем колледже проходит замечательное событие. Бүгін біздің білім ордамызда ерекше шара өтті. Бұл байқауда қатардағы жауынгерлермен біздің студенттер өзара сайысты. Осы жарысқа қатысқан барша үміткерлерге алғысымды айтамын. Барлығы тамаша болды. Сонымен қатар ерлер қауымын келе жатқан мерекемен құттықтаймын. Әскери бөлімнің намысын қорғау жақында бөлімге келген жас буынға тапсырылды. Біржан Мұраталов Алматы бизнес колледжіндегі оқуын тәмамдағаннан соң қоғамдық тамақтану орындарында еңбек етіп, европалық асхананың ыстық тағамдарын жасауға маманданған екен. Қарулы күштерінің 30 жылдығын мерекелеу аясында Қарағанды тамақтандыру және сервис колледжіне өтіп жатқан шеф пицца облыстық конкурсына шақырылғаным қуаныштымын. Колледж студенттері оңай қарсылас болмағанын дәлелдеді. Мен әскерге дейін ресторандарда, пиццерияларда аспазшы болып жұмыс істедім. Шараның ұйымдастырушыларына алғыс айтамын. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің 30 жылы құтты болсын.
қазылар алқасының құрамына оқу орындарының сондай-ақ әскери бөлімнің өкілдері кірді. Байқаудың барлық қатысушылары құрмет грамоталармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Шахармызда екі күнге созылған жалпы білім беретін мектеп оқушылар арасында республикалық женіл атлетика гимназиадасы мәресіне жетті. Жарысқа еліміздің жеті аймағынан барлығы жүзден аса оқушы қатысты. Айта кетсе, гимназиада осымен 11-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Аталған іс-шараны Қарағанды облысының білім басқармасы Сарыарқа дарыны балаларға арналған қосымша білім беру аймақтық ғылыми практикалық орталығы ұйымдастырды. Іс-шараның мақсаты салауатты өмір салтын ұстануға білім беру ұйымдарының оқушыларының назарын аудару және еліміздің әрбір отбасында татулық пен ұрпақтар үндестігін насихаттау болып табылады. Біздің басты мақсат оқушылар арасында тіл мықтыны анықтау, жастарды салауатты өмір салтына үйрету. Бұл жарыста Қарағанды облысы мен Маңғыстау облысы алда келе жатыр. Жеңіске жеткендердің көпшілігі аталған өңірлердің спортшылары. Бұл сайыста жеңген ұл-қыздарымыз халықаралық турнирге жолдама алады. Гимназиядағы 2005-2006 жылы туған ұлдар мен қыздар қатысты. Соның бірі ядро лақтырудан алтын медаль жеңіп алған Салидат Казова. Ол ядро мен найза лақтыру бойынша бірінші орынды еленді. Менде осы спортта биыл 6 жыл болады қатысып жүргеніме. И және 12 мамыр бұйырса Францияға жол жүрем. Онша қиын болған жоқ, себебі менде дайындалып жүрмін. Өзім результатым одан алыста. Қазір жай болған. Естеріңізге сала кетсек, осындай гимназияда осымен 11-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Алайда бұл сайыстың Қарағандыда өткізілуі алғаш рет. Жүлделі орындарға ие болған спортшыларға мақтау қағаздары, медальдар мен кубок табысталды. Дидар Қалқаттайқызы, Нариман Догалев, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды циркіне ресейлік өнер ұжымы ерекше қойылымдармен келді. Енді гастрольдік сапар бір ай бойы жалғасатын болады. 30 сәуірден бастап қала тұрғындарына қызықты шоу бағдарлама ұсынылып, өз өнерлерін паш етуде. Қарағанды циркі мекемесі басшысының арнайы шақыртуымен келген ресейлік өнер ұжымы ерекше қойылымдар әзірлегендерін айтады. Шоу бағдарламада цирк өнерінің ең күрделі жанры бойынша ұсынылмақ. Бір айта кетерлігі жануарлар болмайды. Сондай-ақ 4 жасқа дейінгі балаларға билет тегін. Көрермендерге өздерінің нөмірлерін көрсетуге мына Ресейден көбінесе ресейдікі және оның арасында Ташкенттен келген әртістер бар. Солар өздерінің мына цирковой представлениесін 30 күні бастайды. Шоу бағдарламаның атауы «Драйв» деп аталады. Оның құрамында 15 әртіс бар. Жетекшісі Виталий Ковалев. Қойылымдар әраптаның сенбі, жексенбі күндері көрсетілетін болады. Алдағы уақытта еліміздің әр өңірін аралап, өз өнерімізді паш етсек, дейді ұйымдастырушылар. Хотел в первую очередь поблагодарить организацию. Ең алдымен ұйымдастырушыларға алғысымды білдіргім келеді. Цирк жөнінде айтатын болсам, бізде жан-жануарсыз болады. Және де бір ай бойы балаларға да үлкендерге де көтеріңкі көңіл-күй сыйлаймыз. Ең күрделі шоу бағдарлама оның ішінде үлкен шар, лазер шоу, акробатикалық және әуе гимнастары, жонглерлар болады. Барлығыңызды ертеңнен бастап күтеміз. Келіп, әдемі кештің куәсі болыңыздар. Қазақстан бойынша мұндай цирк 4 өңірде бар. Оның сыйымдылығы 1634 орынға қарастырылған. Бүгінде өз өнерін көрсетемін деген әртістерге барлық жағдай жасалған. Билеттерді цирк кассасына немесе электронды түрде алуға болады. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Амандықта жүздескенше.